Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы клетка ядросының құрылысы мен функциясы. Бүгінгі дәрісімізде қарастырылатын сұрақтар ядроның жалпы сипаттамасы, оның құрамдас бөліктері және ядроның негізгі қызметтері болмақ. Ядроның жалпы сипаттамасы. Ядро өсімдіктер мен жануарлар жасушасының тұрақты бөлігі. Ядросы толық жетілген организмдер эукариоттар, ал ядросы жетілмеген организмдарды прокариоттар деп атаймыз. Жалпы ядроның құрылысы бұл ядрошық, ДНК жіпшелері, саңылаулар ядроның ішкі және сыртқы мембрана болмақ. Ядро эукариот ағзаларда ядро анық көрінеді, ал прокариот ағзаларда ядроның қызметтерін хромосома секілді ядро құрылымдары атқарады. Ядроны 1831 жылы Роберт Браун ашты. Бұлар мөлшер жөнен 3-5 микрометр аралығында болады. Ең ірі ядро жұмыртқа клеткасында кездеседі. Ядроның саны бойынша әдетте жасушада ядроның саны біреу болады, кейде екеу болады. Мына слайдта көріп отырғаныңыздай инфузорияда 2 ядро кездеседі. Көп ядролы жасушаларда болады, мысалы бұлшық ет талшығында бұндай жасушалар, бұндай көп ядроларды біздер симпластар деп атаймыз. Ал кейбір жасушаларда ядросы жоқ жасушалар кездеседі, мысалы сүтқоректілердің эритроциттерінде ядро болмайды. Ядролар жануар жасушасында көбінесе клетканың орталығында орналасады, ал өсімдік жасушасында ядро периферияда орналасады. Ядроларының формасы бойынша әдетте ядроларының формасы шар тәрізді болады, ал кейбір жағдайда сопақша, эллипс тәрізді әртүрлі формада кездеседі. Ядроның құрамдас бөліктері дегеніміз не? Ядроның құрамдас бөліктеріне ядро қабықшасы, ядро шырыны, хромосома және ядрошық жатады. Ядроны цитоплазмадан ядро қабықшасы кариотека бөліп тұрады. Кариотека эпителийдің цистерналарының кеңейіп, бір-бірімен қосылуынан пайда болған. Кариотека сыртқы және ішкі мембранадан тұрады. Екі мембрананың арасын перинуклеарлы кеңістік деп атайды. Екі мембрана ені бұлардың 20-50 нанометр болып, эпителийдің қуыстарымен байланыста болады. Ядро қабығының немесе кариотеканың атқаратын қызметі шекаралық тасымал пішін беру қызметін атқарады. Саңылаулар кешен дегенімізде кариотеканың сыртқы және ішкі мембраналары қосылып саңылау кешенін пайда етеді. Мұнда белгілі ретпен ауыз молекулалары орналасады. Ауыз гранулалары өзара байланысқан екі қатардан түзіліп, әрбір қатарда ядро қабықшасының екі жағында бірдей қашықтықта 8 гранула болады. Бұлардың пішімдері рибосомадан ірі келеді. Цитоплазма жағында орналасқан гранулалар саңылаулары асмиофильдік қасиет көрсетеді. Ал тесік орталығында орталық ірі гранула болады. Слайдта көріп отырғаныңыздай. Саңылау тесігі жұқа диафрагмамен жабылған. Ядро бетінің 25% осы саңылаулар кешені алып жатады. Бұлар ядрода 3000-4000-ға дейін жетеді. Ядродан цитоплазмаға түрлі РНК, ал цитоплазмадан ядроға РНК синтезіне қажетті ферменттер, гормондар молекулалары тасымалданады. Кариотеканың ішкі беті аралық филаменттермен байланысып, олар бірігіп, ядро ламинасы деп аталатын жұқа пластинка түседі. Оған хромосомалар бекінеді. Ядро пластинкасы слайдта көріп отырғаныңыздай саңылаулар кешенімен байланысқан және бұлар ядроның пішінін сақтайды. Ол ерекше құрылымды аралық филаменттерден түзілген болады. Мына слайдымызда ядроның фотограммасы көрсетілген, осында мына 3 санды, 3 цифрлы тұрған ядро ламинасы немесе ядро пластинкасының көрінісі. Ядроның тағы да құрамдас бөлігі бұл хромосома.
хромосома хроматиннен түзіледі. Хроматин бұлар хромосоманы түзетін ДНК, РНК, ауыз заттарының қатынасы болып саналады. Бұлар ядроның басты компоненті болып саналып, интерфаза митоз кезінде химиялық құрамы өзгермейді. Мұнда 40% ДНК, аздаған РНК және 60% гистонды, гистонсыз белоктар қатынасында болады. Хроматиннің типтері, бұлар гетерохроматин және эухроматин болып екіге бөлінеді. Гетерохроматин дегеніміз не? Бұлар ядро қабықшасының ішкі мембранасына жақын орналасқан, ядро пластинкасымен байланысқан боялатын хромосоманы гетерохроматин деп атаймыз. Ал эухроматин, бұлар гетерохроматин жинақтарының арасында орналасып, бұлар бояусыз фибриллярлы құрылымда болады. Келесі құрамдас бөлігі бұл кариоплазма. Электронды микроскопта бұлар гетерогенді болып көрінеді. Бұлардың атқаратын қызметі ядродағы метаболизм, синтез процестері өтетін орта болып саналады. Кариоплазманың химиялық құрамы ол су белоктардан, ферменттерден, нуклеопротеидтер мен гликопротеидтерден және минералды заттардан тұрады. Келесі құрамдас бөлігі ядроның бұл ядрошық болып саналады. Бұның пішіні дөңгелек, диаметрі 1-5 микрометр шамасында болады. Саны 1 немесе бірнеше болады. Бұлар жеке құрылымда емес. Интерфазада рибосомалық РНК молекуласын кодтаушы гендері бар хромосома аймағында пайда болады. Яғни бұлардың атқаратын функциясы рибосомаларды қалыптастыру немесе синтездеу болып табылады. Енді ядроның негізгі қызметтеріне тоқталсақ, бірінші қызметі ядроның ДНК түрінде генетикалық ақпаратты сақтайды. Екінші функциясы генетикалық ақпаратты іске қосу, яғни транскрипция, РНК синтезі, рибосомаларды қалыптастыру арқылы клеткадағы тіршілік процестерді реттейді. Үшінші функциясы ДНК репликациясын жүзеге асырады. ДНК репликациясы интерфаза кезеңінде жүреді. Төртінші функциясы ДНК-ны теңдей тарату. Бұл функция клетканың бөліну кезінде, яғни митоз процесі кезінде жүреді. Бесінші функциясы генетикалық материалдың рекомбинация құбылысын жүзеге асырады. Бұл құбылыс миоз процесі кезінде жүреді. Жалпы бүгінгі тақырыпта қарастырылған ядроның жалпы сипаттамасы, ядроның құрамдас бөліктері, ядроның негізгі қасиеттерін толығырақ қамту үшін мына бақылау сұрақтарына жауап берулеріңізді сұраймыз. Бұны лекцияны бағалау мақсатында, кері байланыс мақсатында қазір маған 10 минутта осы сұрақтарға жауап беріп, универ жүйесіне салуыңызды сұраймыз. Назарларыңыз үшін рахмет.